Қайырлы күн, құрметті кітап сүйер қауым. Адамды адам еткен кітап, адамзат еткен кітапхана деп Әбіш Кекілбаев айтқандай, осы аудандық орталық модельді кітапханаға қорына келіп түскен кітаптармен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбаев деп Ахмет Байтұрсынұлы айтқандай, қолымдағы кітап Абайдың өмірбаян мен шығармашылығы, яғни түпнұсқа қолжазбалары. Бұл кітап 2 томда жарық көрді. Кітапты ашып қарасақ, яғни Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың сөзімен, яғни Абайды тану, адамның өзін-өзі тануы, адамның өзін-өзі тануы және үнемі дамып отыруы, ғылымға, білімге басымдылық беруі, кемелдіктің көрінісі, интеллекті ұлт дегеніміз де осы деп кітап басын президенттің сөзімен басталған екен. Кітапқа толығырақ тоқталып кетсем, яғни бұл кітап бұрын-соңды жарық көрмеген, бірінші рет 2 томда жарық көріп отыр. Интерсервис баспасынан басылып шықты. Бұл да Абайдың, яғни барлық өлеңдері арабша жазылған. Өздеріңіз көріп отырғандай, міне арабша. Осының арабша жазбаның кириллише де нұсқасы бар. Қазір мен сіздерге біреуін көрсетейін. Мысалы, өзі ауыр екен. Міне көріп отырғандай, 1898 жылы жарық көрген өлең. Бұны қазір біз тауып аламыз, қандай өлең екенін. Қазір мен белгілеп қойған едім. Міне. Өлсем орным қара жер сыз болмай ма, өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма, махаббат ғадауатпен майдандасқан, қайран менің жүрегім, мұз болмай ма деген өлеңін осы арабша жазылған екен. Тағы бір ескерте кететін жағдай, кириллше де жазғанда, мысалы, ұялшақ деген сөзді көріп отырсаңыздар, қалай айтылған, солай жазылған екен. Өте қызық кітап, алып оқуларыңызға болады. Қалың оқырманға арналған кітап. Екінші томыда дәл осында, яғни арабша және де кириллше нұсқада жазылған. Тағы бір Абайдың кітабы, Абайдың ғұмырнамасы, яғни 5 томда Абай және қазақ алаштары, яғни Абай және де қазақ социумы деген бірнеше томда жарық көрді. Бұл жерде ғұлама ғалымды, яғни басқа қырынан танып көре аламыз. Бұл Абай академиясы баспасынан басылып шыққан. Бұл жердегі ғұлама ойшылды біз басқа жағынан танимыз. Қай жағынан десек, осы кітаптарды алып оқысаңыздар, яғни адамдық тұлғаны қалай қалыптастыру керек, ұлттық сананы тәрбиелеудегі адами құндылықтарды баса көрсеткен осы кітаптарды алып оқысаңыздар болады. Тағы осы Абайды айтқан кезде өздеріңіз білетіндей, алдыңғы жылы, яғни 2020 жылы Абайдың 175 жылдығы болса, шығыстың ғұлама ойшылы Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығы болған. Осы орайда, яғни тұңғыш Фараби танушы 11 ғасырдан соң қазақты өз ұрпағымен қауыштырған қазақтың ғұлама ғалымы Ақжан Машани кітабын айтып кетпеске болмайды. Әл-Фараби көпірі деген кітап. Бұл жерде Алатау баспасынан басылып шыққан. Бұл кітапқа Фараби романы және де Фараби және Абай, Фараби және музыка деген еңбектері жинақталған. Қалың оқырманға арналған кітап. Суреттермен бейнеленген кітап. Өте қызық, алып оқуларыңызға болады. Тағы бір келген кітап ерекшелігі өз көзіме түскен, яғни өрт жылдардың отты жандары дейді. Қысқа ғана, бұндағы ерекшелік Ұлы Отан соғысында, яғни 1941-1945 жылдары Ұлы Отан соғысы кезінде Қазақ СССР-ның әскери комиссариаты негізінде сол соғысқа 50 шақты әйелдерді, яғни соғысқа жіберу туралы қаулы шыққан екен. Осы кітапта сол 50 әйелдің аты жөндері жазылған. Көріп отырсаңыздар, 2 тілде, орысша және қазақша. Бұнда тек қана қазақтар емес, өзге ұлт өкілдері де кездеседі. Еврей, өзбек, орыс тілде, орыс ұлтты әйелдер осы кітапқа жинастырылған. Тағы бұл кітапта өзіміздің өңірде, яғни Қарағанды облысында соғыста кездескен әйелдердің де аттары кездеседі. Тағы бір жерде Сәбит Мұқановтың 10 томдық таңдамалы шығармалар жинағы және Абайдың 3 томдық шығармалар жинағы топтастырылған. Тағы бір ерекше, бұндай кітап бұрын-соңды болмаған.
9 томдық, қазіргі таңда 9 ғана өңірге арналып шығарылған. Бұл рухани жаңғыру бағдарламасы аясында, яғни әдеби дамыту саласына жоба бойынша осы әр өңірге осындай кітаптар шығарылған. Бұл жердегі сол өлкенің тыныс тіршілігін танысып, тарихы мен тағылымы мен өнері, мәдениеті, аңызға айналған тұлғалар мен киелі жерлерін өлең тілімен және де қара сөз түрінде осы кітаптарға түсірген екен. Менің қолымда көріп отырғандай арқаның кербез сұлу Көкшетауы деп Сәкен ақынымыз айтып кеткендей, бұл жерде Көкшетауды айтқан кезде бірден адамның ойына, яғни табиғаты, оның табиғаты, яғни қазақтың жұмағы деп те келеді. Мына жерде бір өлең жолдарын оқып кетсем: Көкшетау тек тұлтымның сәні мекен, Көкшетау тазалықтың мәні мекен, астынан алты қырдың естілетін, Көкшетау бір жан салдың әні мекен, Бурабай көлдің сыры сұлу дару мекен, оқ жетпес әр қазаққа қару мекен, кезінде балуа шолақ әнге қосқан, Көкшетау ғалиядай ару мекен деп Көкшетаудың бейнесін осы өлең жолдарымен жазған екен. Тағы бұл кітапта тек қана өлең жолдар емес, қысқа ғана повестер, панорамалар осы кітапта Көкшетау өңіріне қарасты әр ауылды, батырларды, тіпті сол аңыз болған кісілерді осы кітапқа топтастырған. Тағы бір кітапты айта кетейін. Баянауыл басында балалы қыр дейді. Баянауыл, яғни өздеріңіз білетіндей, Павлодар өңіріне қарайды. Павлодар өңірі өздеріңіз білетіндей Махмұт Торайғыров, Махмұт Торайғыров кесенесі осында орналасқан, және де Мәшһүр Жүсіп кесенесі де осы Павлодар облысында орналасқан екен. Баянауыл ауданында Жаңа жол деген жолда 15 шақырым жерде Мәшһүр Жүсіп атамыздың кесенесі бар. Осында Ғафу Қайырбековтың кесене бойынша мындай айтылған сөзі бар екен. Оқып кетсем: мен келдім музейіне жолым түсіп, егілдім рухымды сүйіп құшып, өмірдің жолдарында жар бола көр, қазақтың пайғамбары Мәшһүр Жүсіп деп келген екен. Осы Мәшһүр Жүсіп кесенесі туралы өзім оқып шықтым. Бұндағы көбінесе жазылған, яғни аңыз деректерді келтіреді екен. Осында 1931 жылы Мәшһүр Жүсіп бір жыл бұрын өзінің тіпті жаназасын шығарып, халыққа ас беріпті дейді екен. Сонда өзінің айтқан сөзі былай екен: қазір мен сендерге ас беріп отыр, бір жылдан кейін сендер құрт жем жеп отырасыңдар деген екен. Оның сонда көп кісілер айтады, неге өйтіп айтыңдар дегенде, ол кісінің қандай қасиетті болғанын, көрегендікті болғанын осы сөзіне қарап біле аламыз. Өйткенде барлықтарыңыз білетіндей 1931 жылдан бастап қырғын ашаршылық болған кез екен. Тағы бір осы Мәшһүр Жүсіп кесенесі қысқа мақаласында өзінің бір аңызын айтып кеткен екен. Яғни қаншама жылдан кейін зиратын ашып қарағанда 40 жылдан өтсе де осы Мәшһүр Жүсіптің, яғни сүйегі сол қалып сақталған екен. Оның да жаңағы өлең жолдарында кездестіргендей, қазақтың пайғамбары Мәшһүр Жүсіп дегенде өте қандай қасиетті кісі болғанын осы деректерге қарап біле аламыз. Өте қызық, оқып көрулеріңізге болады. Тағы бір осы кесенеге тоқталып кетсек, міне Сұлтанмахмұт Торайғыров кесенесі, яғни өздеріңіз білетіндей, осы Павлодар өңірінен шыққан қазақтың жас кеткен ақыны, 300-ге жуық жәдігер бар екен. Сол фото суреттермен, және де Баянауыл ауылында көлемі шағын ғана музей екен. Осы өздеріңіз барсаңыздар, міндетті түрде осы кесенелерге барып көрулеріңізге болады. Бұнда көбінесе жаңағы өлең жолдар, міне Жасыбай өлеңі деп келеді. Жасыбай деген қазір көбінесе демалатын орын, бірақ Жасыбай кезінде батыр болған ел екен, сонда біле жүріңіздер. Тағы бір мына жерде кітап Бостандықтың бесігі ару қала дейді. Яғни оңтүстік Қазақстан біздің Алматымыз, яғни астанасы, Қазақстанның оңтүстік астанасы. Әдеби баспасынан басылып шыққан, 9 жаңа айтап өттім. Бұл жерде Тараз, Жамбыл, Маңғыстау, Атырау және де Астана қалаларына арналған, осы өңірлерге арналған кітап. Бұндағы Алматыда қандай қызық бар деп ойлайсыздар? Бұл жерде ұлттық кітапхана, арнайы өзі өлең шығарылған кітапхана. Тағы бір бұндағы батырлар,
табиғатына іле, жаңағы Алматының ақындары деген арнайы бір бөлім бар, яғни онда Мұқағалиды бәрін топтастырып бір жинаққа жинаған екен. Мысалы, Жетісу, жеті өзен дейді. Жетісуын көрген жан ғашық болған, жеті өзенім арқалап тасып толған, сендегі сұлулыққа арқандалып, бабаларым мойында көшіп қонған дейді. Өлең жолдар, яғни Гүлзада Ниятқалиевтің Алматы Алаш бесігі деген жыр жинақтан. Осы орайда тамамдайық біздің жолымызды. Кітапхана байланысты, кітапханада тұрған деген мынандай өлең жолды оқып кеткім келіп тұр. Бір ғажап бұл өзі бара көрер, тегін берген қазағын ала берер, мешіттерді Алланың үйі десе, адамдардың үйі осы сана берер деп ұлттық кітапханаға осындай баға берген екен. Әрбір осы көріп отырған қауымға, яғни жұртшылыққа айтам, кітапханаға келіп кітап оқыңыздар, рухани байып, жаңағы санамызды байытып. Кітап оқыған адам айтады ғой, бір кітап 1000 адамды оқытады дейді. Осы жерде кітаптарды мағынасы зор оқып, біліңіздер, көріңіздер. Сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар. Көптен көп рахмет қатысқандарыңызға. Тағы да алдағы кітаптар келіп жатса, осындай шолу жасап өтеміз. Сау болыңыздар.